Ауданда 20 мыңнан астам сайлаушы дауыс беру құқығына ие. Таң атысымен тұрғындар да көтеріңкі көңіл күйде өз таңдауларын жасап жатыр. Солардың бірі Ержан Бекниязов. Ол ел болашағы үшін дауыс бергенін айтады. Бүгін 146 сайлау учаскесіне келіп дауыс беріп жатырмын. Өзім қалаған адамдарыма сіздерді де дауыс беруге шақырамын. Нөмірі 146 сайлау учаскесіне 1230 сайлаушы тіркелген. Учаскеге алғаш боп келген бірнеше сайлаушы арнайы сыйлыққа ие болды. Ұлыстың ұлы күні қарсаңында өтіп жатқан маңызды күні сайлау комиссиясының мүшелерімен қатар тұрғындар да ұлттық киіммен келді. Сайлау учаскесі өз жұмысын таңғы 7-ден бастап кетті. Алғашқы бірінші болып келген сайлаушымызға естелік сыйлықтарымызды табыс еттік және учаскеде кешкі сағат 20:00-ге дейін, я кешкі 8-ге дейін жұмыс жүргізетін болады. Енді бүгінгі сайлаудың әділ өтуін учаскеде бақылаушылар байқап отыр. Бүгінгі күні бойы өз жұмысымызды жалғастыра беретін боламыз. Қарағияда облыстық және аудандық мәслихат депутаттарының сайлауына 44 кандидат, оның ішінде облыстық мәслихатқа 4-ші, Қарағия аудандық мәслихатына 40 үміткер тіркелген. Жансай Оразбай, Нұрсұлтан Нұржанов, Дидар.